Ұлы дала, бабаларымыз бізге мұраға қалдырған қасиетті ата мекен. Ұлы даланың тарихы ғасырлардың терең қойнауында жатыр. Бұл далаға қоныстанған, мың өліп мың тірілген қасиетті қазақ халқы. Қазақстан жалғыз ұлы қазақтың. Жолбарыстай қайраттым, аспандаған байрақтым, қанша жұлдыз жайнаттың, қанша бұлбұл сайраттың, Қазақстан ардақтым. Тұлпарыңның шабысын, домбыраңның қағысын, күңіренткен таушын, дарияңның ағысын, сүйем десем бәрішін, Қазақстаным намысым. Ибрагим Ескендір көктудың желбіреген әнімен біздің ортамызда қарсы алыңыздар. Ассаламу алейкум, маңғыстаулық рухы биік ағайын. Береке құтты болсын, қанекей. Батырларға қошеметімізді аймаймыз, қанекей. Беделі махаббат қайрат екеулеп шымырлатқан әденені бірге көк тудың желбірегені жаныма қуат береді таласқа түссе жан мен ту жан емес маған керегі көк тудың желбірегені Қазақтығымыз жасай берсін.
Кілемге шақырлады. Шолтаев Ғалымжан, Мұнайлы ауданы. Ассаламу алейкум, қадірлі спорт сүйер қауым. Мінекей дәл қазір сіздер Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың жүлдесін қазақ күрестен Қазақстан барысы Маңғыстау облысының іріктеу турнирін тамашалап отырсыздар. Микрофон алдында Бекзат Қосай, және менің жанымда бүгін Битиков Өтебай Исмаилұлы, қазақ күресінен халықаралық дәрежедегі төреші, Қазақстан Республикасының құрама командасының мүшесі. Қазір бұйырса дәл осы спорт жайында сіздерге ақпарат беріп, бүгінгі спорт жайында жақсы жаңалықтармен, жетістіктермен бөлісе отырамыз. Ассаламу алейкум, құрметті көрермен қауым. Бүгін енді өздеріңізге белгілі Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың жүлдесі үшін қазақ күресінен Қазақстан барысы республикасының турнирінің Маңғыстау облыстық іріктеу жарысы басталғалы тұр. Басталып жатыр, нақтырақ айтқанда. Ең бірінші шыққан Шолтаев Ғалымжан, Мұнайлы аудандық және Асылбек Мақсат Қарақия ауданының палуандары. Жалпы бұл палуандардың жетістіктерін айтып таныстырып өтсеңіз. Бұл екі палуанда Шолтаев Ғалымжан және Асылбек Мақсат, бұл екеуі де осы Маңғыстау өңіріне таныс палуандар. Шолтаев Ғалымжан бұл қазақ күресін республикалық турнирлердің күміс жүлдегері және де осы Маңғыстау облысының 82 салмағындағы облыстық чемпионы болып чемпионы. Ғалымжан. Асылбек Мақсат бұл енді қазақ күресін республикалық турнирінің қола жүлдегері. Бұл жігіт мына Құрық кентінде тұрады. Бұл жігітте осы халықаралық жарыстарға қатысып жүлделі орындарды алып жүрген жас палуан. Енді палуандары сәттілік тілей отырайық енді. Бұйырса палуандардың белдесуі басталды. Мінекей, бұл жерде Шолтаев Ғалымжанның әдісі жақсы шығып, жартылай жеңіс. Негізі Асылбектің өз асынан түсе салған сияқты менің ойымша, қалай болды? Жоқ, ана кім Шолтаев Ғалымжанның іс-әрекет арқылы. Іс-әрекет, жалпы күш, басым. Қалай болады? Бұл әдіс есептелей ме? Есептелінеді. Бұл жерде жартылай жеңіз. Аяқпен ілу арқылы. Шолтаев Мақсат өзі әдіс жасайым деп өзі түсіп қалып тұрмыз жерде. Екі жартылай бір жеңіс болып есептеледі. Қазақ күрес ережесі бойынша екі жартылай жеңіс бір таза жеңіс есептеледі. Бақсынасу екі палуан жайында таныстырып өтсеңіз. Енді бұл жерде ең жас палуан Шандеев Абыл деген жігіт шығып отыр. Бұл дзюдо күресімен жалпы айналысады. Бұл Маңғыстау құрама командасының мүшесі. Мұның енді жетістігі осы халықаралық турнирде күміс жүлдегер атанған палуан. Оның қарсыласы Таңатов Жасұлан деген азамат. Мінекей, Таңатовтың бірден аяқты шалу әдісімен жартылай жеңісті қанжығасына байлаған көріп тұрмыз. Жалпы Жасұланның салмағы және бойының ұзындығы бұл жерде көбірек көмектесетін секілді. Негізі барыс болу үшін не нәрсе керек? Бой керек пе? Жоқ әлде салмақ керек пе? Сіздің ойыңызша қалай? Бұл барыста жалпы салмақ көп рөл ойнайды енді. Жалпы салмақ және жылдамдық. Бұл жерде Жасұланның енді қазақ күресімен мінекей Абылдың да жамбасы пайы. Абыл Шандиев Абыл бұл жамбасы пайын алды. Алдындағы бірақ жалпы күрес барысында Таңатов Жасұлан алда келе жатыр жартылай ұпаймен. Жалпы салмақ, қазақ күресінде қазақ барыс атану үшін салмақ көбірек
рөл ойнайды. Қажет рөл ойнайды. Ал осы палуандарымыз негізі өздері салмағын өсіріп, бұрын енді қай-қай спорт түрлерін алатын болсақ, бұлар керісінше салмақты қуып, салмағын өсірмеуге тырысса, қазақ күресінде шектеу жоқ, солай ғой. Солай. Қазақ күресінің бір ерекшелігі, яғни салмақтар бұл жарысқа қатысушылар палуандардың салмағына шектеу жоқ, керісінше салмағын өсіруге тырысады. Бірақ енді салмақ қатты өсіп кетсе де бұл күресуге кедергі болатын сияқты. Ол енді ол жерде қимыл әрекеті азаяды. Бірақ енді мына Қазақстан барысына қатысып жүрген палуандардың қызыл шапанды палуанға қарсыласын кілемнен итеріп шығарғаны үшін бірінші ескерту. Бұл жерде қазақ күресінің ережесі бойынша ережесін бұзып тұр ана Жасұлан деген азамат. Қатты итеруге болмайды. Қатты итеруге болмайды. Сондықтан ескерту алып, оның қарсыласына бүгі ұпайын берілді. Жалпы бәрібір де Жасұлан алда келе жатыр, иә? Жасұлан қазақ күресінен жалпы бұл қазір күрес бойынша. Иә. Жасұлан алда келе жатыр қазір. Жасұлан алда келе жатыр. Бір жартылай кімде? Абыл. Абылда бір жамбас және бір бүгі бар. Бір жамбас бір бүгіменен жеңіліп жатыр қазір Абыл. Аха. Абыл осы сайыстағы ең жас спортшы, 1998 жылы дүниеге келген. Енді қазір Абылдың алысын көреміз. Жасұланның аяқтан шалысын көреміз. Бұйырса қазақ күресінің қырсыры, мінекей белдіктен ұстап Жасұланның өзі қазір бір Абылды көтер бұрғысы келіп тұр, бірақ Абыл оған көне қоймайды. Бүгін 9 мамыр жеңіс күні. Жеңіс күнінде Жасұлан жеңіске жеткен секілді. Жасұлан бұл кездесуде таза жеңіске жетіп. Келесі белдесуге кілемге шақырылады. Қызыл көрпешеде Игілік Ербол, Жаңаөзен қаласы. Оның қарсыласы бейнеулік палуан Қалжанов Олжас. Кезең басталып кетті. Бұл Қалжанов Олжас және Игілік Ербол арасындағы бұйырса сайысты белдесуді біз байқаймыз. Игілік Ерболдың өзіңіз өте байқаймыз. Өзіңіз төрешісіз. Ерболдың жетістігін жақсы білесіз. Бөлісе отырыңыз. Былтыр Барысқа барды, иә? Қазақстан Барысының қатысушысы. Бұл Игілік Ербол менің тікелей өзімнің шәкіртім. Бұл бала қазір 27 жас, 27-ті 10 жасында күреске келген палуан. Мінекей, Игілік Ерболдың әдісі, бүг әдісі. Бұл жерде Игілік Ербол бүг әдісіменен ұпай алып отыр. Жалпы Ербол әптегеннен ақ бірден әдіс жасауға көшкен секілді. Негізі әдетте бір-бірінің осал тұсын аңдап жүретін еді. Ал Ербол былтыр Барысқа барып келген мінекей. Не болды бұл жерде? Бұл жерде Қалжанов деген палуан бұл жерде Ербол әдіске кірем деп өзі түсіп қалды әдіске. Қалжанов көуден лақтырып жартылай жеңіс ұпайын алды. Енді Ербол байқап күресуге. Бұл енді бұл Қалжанов Олжасында ол өзі тәжірибелі спортшы. Игілік Ерболымызда ол өткен жылғы Қазақстан барысына екі палуан қатысқан болатын, соның біреуі болып Маңғыстау облысының намысын қорғаған палуан. Мінекей, Ерболда
жартылай, жартылай ғой, а? Жартылай жеңіс Ерболдың еңсесіне жетті бұл жерде. Жалпы палуандар қазір тең. Жартылай жеңіс қызыл, бұл жерде екі палуанда да жартылай бар. Бірақ алдында бір бүгіпайы Ерболда бар. Ербол алдыда келатыр, бір бүгіпаймен. Бір бүгіпаймен алдыда келе жатыр. Түсінікті. Бірінші бастағанда солай болған болатын. Күні ертең Семей қаласында Қазақстан Республикасы Кубок Қазақстан деп атаймыз, соған Семей қаласында болады, соған құрама команданың мүшесімен күні ертең Семейге бара жатыр, Маңғыстау облысының атынан. Енді бұйыртса үмітіміз бар, енді Барыс қатысамыз деген. Бұл енді осы бүгінгі сайыста жалпы. О, мінекей. Бүгі әдісі. Бүгі ұпайы. Ербол енді жиналып, енді өзінің әдісіне кірісе бастаған сияқты. Көреміз, Ерболдың қандай ерлік көрсететін. Әрине, Ербол деп ұйқаспен келтіргендей, Ерболдың ер болғанын бәрде осы көрермендер күтіп отыр. Бізде Ерболдың ер болғанын қалаймыз. Бірақ енді Олжасты Олжаны бері қойғысы келмейді. Әрине, Қазақстан барысы кімнің атанғысы келмейтіні сөзсіз. Олжас жалпы осал палуан емес, ол да өзінің жалпы бұл жерде кішкене салмағының бойының кішкене қысқалығы демесеңіздер, бұл палуанның да өзінің салмағы 10 кіле арасында, Ербол сондағы 10 кіле. Бұл айтарлықтай ондай үлкен арақашықтық емес. Бұл жерде енді қазақ күресінде бір нәрсені дұрыс түсіну керек. Мына бойда бой менен салмақ үлкен не рөл ойнайды қазақ күресінде. Сосын бұл жерде енді мына спорттың қай-қайсысы болғанда да қателікті кешірмейтін спорттың түрі бұл. Сол себептен тоқтат. Қазақ шабанды балуанға қазір мына ескерту күресін қатқан үшін бүгін пайы көк шапан қалуына. Көреміз, бәрібір де Ербол алда келе жатыр, енді қарайық не болатын. Олжас өзі Олжас ерлеп жатыр. Асласын десіне құлатқан үшін бүгін ұпай берілді. Қамшы көтерді ме? Бұл жерде енді бірінші қазақ күресінің ережесі бойынша бірінші денесінің бірінші қай жері тиісе соған есептелінеді. Бұл жерде дзерлеп деген сияқты болды, сондықтан оған бірінші тізе тисе, тізе тигенсе бүк болады. Тізе тигеннен кейін жауырын тисе де бұл есептелмейді. Бірінші тізе тиіп, бірінші қай жері тисе сол жерде. Бүк ұпайы берілді. Қамшы көтерген үшін көк шапанды палуанға бірінші ескерту, бүгін пайы қызыл шапанды палуанға. Қазақ күресінің ережесінде мынандай бір ереже бар. Егерде палуанның бапкері өзінің төрешілердің мына шешіміне келіспесе қамшы көтере алады. Бірақ сол қамшы көтеріп, егерде сол несі бапкердің айтқаны дұрыс келмесе, онда ескерту беріледі. Соның несі палуанға. Түсінікті, дәл сол есепті Олжасқа бір ескерту берілді. Ие. Түсінікті, енді көрейік. Ербол мен Олжас арасындағы белдесу. Көреміз, енді Ербол және Олжас өзара бақсын асып жатыр. Бақтыр өзі,
Мына жерде мысалы қазақ күресінің басқа күрестен бір ерекшелігінде біздің күрес, мына қазақ күресінде салмаққа түйе палуан сайысында салмаққа қарамайды. Енді мына Ерболдың қазір әдістері. Бұл әдісі бұл жерде қалжановқа. Аха, тіземен отырған үшін, иә. Ана бұл жерде не дейді енді? Ерболға қарама-қарсы әдіс жасап көрсетіп тұрғандағыз қорғанып өзі әдісті Ербол басталды. Ербол сол әдісін кері пайдаланды. Иә, сол әдіске кері пайдаланды ана кім. Жа, қалжанымыз. Тағы да. Жоқ, есептелмеу керек бұл жерде. Бұл жерде бұл әдіс жоқ. Бұл жерде әдіс жоқ. Енді төрешілер шешеді енді, бірақ негізінде әдіс жоқ бұл жерде. Төрешілер ұпайлар көрсетті. Ұпай жоқ бұл жерде. Әдіс есептелмейді. Ұпай есептелмеу керек. Өйткені Олжас ешқандай әдіс жасаған жоқ. Жоқ. Әдісті Ербол жасап тұр. Иә. Бірақ сапасыз болды, иә? Сапасыз жасап. Есептелмеді. Көреміз енді жалпы палуандар теңгілік жатқан секілді енді, иә? Қазір ұпай саны бойынша тіпті Олжас алдама. Палуандар теңгелеп жатқан болу керек қазір. Көреміз енді азғантай ғана уақыт қалды. Осы уақыттың ішінде қалай болады, қалай шешеді. Егер де осы күрес бабында екі палуанның ұпайы тең болса, бұл палуандар тең болса, бұлар белдеседі. Белдесу 3 минут уақыт арасында жүреді осы жерде. Қазақ күрес ережесі бойынша. Бұл сайыста қызыл белбеу кім тұрған балған бірінші алады қолды. Қолды алғанда бір қолы қолтықтың астынан, бір қол қолтықтың үстінен шығу керек. Содан кейін көк балуан. Жалпы екі балуанда дәл солай бір-бірін кезек-кезек мықтап ұстап алады. Күрестің ережесі бірінші қызыл бұрышта балуан ұстап алады, содан кейін көк ұстайды. Опа, тоқтатыңыз мына жерде. Жеңіске Қалжанов Олжас жетті. Сілемге шақырлады қызыл көрдөшеде. Ержанов Күнәлем, Ақтау қаласы. Оның қарсыласы көк көрдөшеде Жарылғапов Нұрдәулет. Екі палуанда Ақтау қаласының палуандары. Мінекей, Жарылғапов Ербол және Ержанов Күнәлем өзара бірден белдесіп кеткен секілді палуандарымыз. Жалпы екеуі де қазақ күресіне барып келген өте тәжірибелі. Сен тұр мен атайын деген жетістігі бар палуандарымыздың бірі. Бұл қалай болды? Мына жерде Жарылғап Нұрдәулет көктеден асыру әдісін қолданып таза жеңіске жетті. Және Баулиев Тархан арасындағы күрес бірі 1992 жылғы, бірі 1994 жылғы туылған палуандар. Екеуі де мықты, жетістіктері жақсы, бірі 100 кіле болса, бірі 115 кіле. Енді көреміз,
Бұл жерде енді мына Қалмұханов Қайса жас болған менде осы қазақ күресінде тәжірибесі мол палуан. Біреуі Маңғыстау облысыныңқа, біреуі Бейнеу ауданының палуандары. Екеуі де ауылдың нағыз шуат, қымыз, қазық артаға. Қара күштің атасы десе, күш атасын танымасы деген осы жерде осы жігіттерге арналған болса керек. Көрейік. Қазылбекті балуанға бірінші ескерту, құлдырдысты үшін қарсыласына бір ұпайы. Баулиев Дархан және Қалмұханов Қайса арасындағы белдесу басталып кетті. Жалпы Қайсада бір ескерту бар. Енді көреміз, бір қателікті кешірмейтін мінекей Қайса аяқтан шалу арқылы тізесін бүгіп қарсыластың бүгіп айын қанжығаға байлады. Жалпы жігіттер жөнінде айтып отырсаңыз, Өтебай мырза. Бұл жерде болашағынан көп үміткер күтіп жүрген палуандарымыз бірісім Қалмұханов Қайса деген азамат. Бұл жігіт қазақ күресінен республикалық турнирлерде жеңімпаз атанып жүрген жігіт, және де соңғы 2016 жылы осы үлкен республикалық турнирдің күміс жүлдегері атанып келген жігіт. Осы облыстың 90 килограммынан жоғарыда чемпион атанған азамат, өзінің Маңғыстау ауданның жеңімпазы болып бірнеше рет жүрген азамат. Енді Баулиев Дархан жөнінде айтатын болсақ, бұл да Қазақстан республикасының жастар арасындағы чемпионатының қола жүлдегері. Бұл да оңай қарсылас емес жалпы. Оңай қарсылас емес, иә. Бұл енді ауылдың әдіс тоқтат. Бұл жерде енді төреші тоқтат дегеннен кейінгі жасалған әдіс есептелмейді. Төреші. Палуандар төрешіні мұқият тыңдау керек. Төреші тоқтат деген кезінде Қайса, білмеймін, Қайсаның әлде мұқты күрескенін күтіп жүрме. Негізі күресіп барынша тұрысып жүрген Қайса секілді менің ойымша. Бірақ енді қайдан Қайсаға екінші ескерту берді күрестен қашқақтап деп. Ол мына күресте түрі мінекей. Енді Дарханға ескерту берді. Палуандар мұқият төрешін тыңдау керек, ережені сақтау керек. Қайса жалпы төреші тоқтат дегеннен кейін әдіс жасаған үшін сол үшін ескертіп алып отыр. Сол үшін ескертіп алып отыр. Ол да бір күрес ережесін бұзғандық болып есептелінеді. Көреміз, жалпы қос батырдың да, қос палуанның да нағыз сыналар шағы. Бірнеше халық қарап отыр, бірнеше ел қарап отыр. Әрине, ел алдында кімнің де болса жеңіске жеткісі келетіні сөзсіз. Қазақ күресінде бұндай әдіс бар ма негізі? Қазақ күресінде дізерлеп әдіс жасалмайды. Содан кейін айтып отыр ғой. Жаңағы төрешінің тоқта деген командасынан бұрын жасау, тоқта деген командасынан кейін жасалып отыр. Ол сол үшін ескертіп алып тұр сол үшін. Қазақ күресінде жалпы мұқият тыңдап жүру керек. Тыңдап жүру керек.
кейде палуандар болот, өздөрүнүн эрки менен күрөшүп жеңилип калатын. Сондай тажрыйбелүү палуандар да болот. Бас неге десен, казак күрөшүнө агайынды күрөштөр бар го, мисалы, эркин күрөш дейт, дзюдо күрөш дейт, солар сол күрөштөргө салып, келип калат сосын. Сонун кесиринен жеңилис тауып да жататын. Мыкты спортчуларда кездесип жатат. Кездесип жатат. Жакшы. Жалпы энди бүгүн жигиттер бет алысы жаман эмес. Биз көрөмүз. Көрөмүз. Төртүнчү белдесүү көп белбеу калган, үчүнчү катам эскертүү жарпа жеңис кызмет. Түшүнүктө. Жалпы эске толгонда команда жарыштан чыгасыңдар. Күрөшү керек, тиреси жүрмө керек. Элдиң де жан жактан кыйкуу салуу, жан жактан айкалуу, белден алып колдон тарт. Мунун баарылыгы негизи палуанга кедири келтирет го, өзү ой менен жумуш жасауна негизи, солайбы? Жок элде тыңдоо керекпи? Кимди тыңдайт мындай жанжалдын ичинде? Бул жерде жалпы күрөшкө ортага килемге чыккан палуан төрүшүдөн башка адам тыңдамоо керек. Бул эки кулагынын бир кулагы төрүштө болсо, бир кулагы өзүнүн бапкеринде болуу керек. Эки көздүн бир көзү төрүштө болсо, экинчи көз өзүнүн бапкеринде болуу керек. Жалпы күрөштүн эрежеси солай да, энди чынын айтайын, спорт. Жан жактуу болуу керек дейсиз го. Жан жактуу болуу керек. Мынакей бул күрөштө Калмуканов Кайса жеңиске жетти. Бүк упай айырмашылыгы менен. Көрсөйдө Сактаганов Марат. Онун карсыласы көк күрөшөйдө Мусаев Бекгали. Сактаганов Марат арасындагы белдесүү 5-чи белдесүү. Жигиттер Жаңөзен каласы жана Каракыя ауданынын палуандары. Жалпы бири 91 киле, бири 95 киле. Эң аз салмак даражасында осулар болуп керек. Бул белдесүүдөгү жалпы бул иректөөдөгү. Дурус айтасыз. Эң салмак бул осы бүгүнкү сайысыбыздагы жеңил салмактагы жеңил салмактары жеңил палуандар болот. Энди бул жерде айта кетейик, мына Мусаев Бекгали деген азамат бул көптөн күрөшкө перерыв менен келип отур. Бул кезинде жас барс турнирнин жеңимпазы болгон азамат. Сосын бул энди Казакстан Республикасынын өзүнүн несинде возрастында Казакстан Республикасынын чемпионатындагы арасында сол жерде өзү кола медаль жеңип алатын болот, жеңип алган болот 3-4 жылдыкта. Арага үзүлүш менен Бекгали кайтып келди. Мынакей Бекгали жалпы жаштайынан жасөспүрүмдөр арасында жетистикке жеткен палуан боз килемде көрсөтүп жатыр. Алгач бүк упай алып мынакей тагы да аяктан шалуу аркылуу жартылай жеңисти канжыгасына байлады. Бул дегенибиз жеңиске бир табан жакын деген сөз, бирок көрөйк алда
алда уақыт бар. Сол себептен тіпті 2 минут қалғанда да жартылай жеңіс ештеңе шешпей қалып таза жеңіске жетуі де мүмкін. Солай емес пе? Мүмкін, дұрыс айтасыз. Сол себептен ешқандай босауға болмайды. Барынша күресу керек. Әрине, дайындалады, бірнеше жыл қарсыласын зерттеп бағады. Ал енді осы шаршаланға келгеннен кейін, боз кілемге келгеннен кейін барынша басқа ойдан арылып, тек қана күресу, тек қана қарсыласты жеңім деген мақсат болу керек. Және сол мақсатпен де жігіттер жұмыс жасап жатқан сияқты. Жалпы бүгінгі сайысқа осал палуандар келген жоқ. Бәрі осы 15 палуан қатысып отыр. 15 палуанның ішінде бәрі де өздерінің аудандарында жеңімпаз атанып келіп отқан палуандар. Енді көрейік енді мына сайыстың. Бұл күресті айтады, Бросковый барцы деп айтады негізінде. Бекқали негізінде сондай палуандардың қатарына жатады. Яғни күтіп тұрмайды, бірден әдіске көшеді, айлаға көшеді. Әдіспен айла қатар жүргесін жеңістің де көк туы желбірейтін сөзсіз. Мінекей Бекқали тоқтап тұрмағанның арқасында тағы да жартылай жеңіс, екі жартылай. Тоқтады. Екі жартылай бұл уже жеңіске жетеді. Бір бүтін. Екі жартылай бір бүтін. Бекқали жеңіске жетті. Ташенов Ерболат, Түпқараған ауданы. Мінекей, Ерболат және Бауыржан арасындағы жекпе-жек екі жігіттерде бой жағынан ұзын, бірі 2 метр 3 сантиметр болса, бірі 187. Бұл да аз емес. Салмақтары 110 кіле, 116 кіле. Салмақтары арасынан негізі ондай қатты айырмашылық жоқ. Бойлары да ұзын. Мінекей Ерболаттың бірден көтеріп лақтырғаны ойланбастан бұл жеңіс сыйлады. Бұл жерде бойының ұзындығы көмектескен секілді ме? Қалай ойлайсыз? Енді бұл Ташенов Ерболат деген азамат бұл. Енді бой 2 метрде 5 сантиметр. Сосын бұл үлкен спортта, үлкен жарыстарда көп жүрген жігіт, дзюдо күресінің өкілі, спорт шебері дзюдо күресінен. Балуандардың екінші айналымы. Кілемге қызыл көтешеде Шолтай Қалымжан, Мұнайлы ауданы. Көп көтешеде кілемге шақырылады. Таңатып Жасұлан, Түпқараған ауданы. Екінші айналым басталды. Шолтаев Ғалымжан және Таңатов Жасұлан арасындағы белдесу нақтырақ қазақ күресінен. Енді бірінші айналымнан шыққан жігіттердің алымы қалай болады, оны көреміз. Менің жанымда Бурбасов Қайрат, қазақ күресінен әлем чемпионының жүлдегері, халықаралық дәрежедегі спорт шебері. Қайрат, жалпы бүгінгі спорт кеші жайында, бүгінгі іріктеу жайында айтып отсаң. Бізде бүгін Қазақстан барысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың жүлдесіне арналған республикалық турнирге Маңғыстау облыстық Каспий Көкжал атты іріктеу жарысы өтуде. Қазір палуандар екінші айналым белдесуде. Палуандар алғашқы айналымдарында бір-бірден жеңіске жетіп, қазір екінші айналымда бір-бірімен кездесіп жатыр. Палуандармен таныстыра өтсек, қызыл белдіктегі палуан Шолтаев Ғалымжан, Мұнайлы ауданының палуаны, оның қарсыласы көк белдікте
Таңатов Жаслан, Тупкараган ауданын палуандары қазір белдесіп жатыр. Ғалымжанға алғашқы ескерту берілді, я? Бұл бізде қазақ күресінде жалпы ережесінде екі палуан бірдей басында сылбыр күрескен жағдайда алғашқы ескертуді қызыл белдіктегі палуанға беріп бастаймыз. Ол қазақ күресінің ережесінде осылай. Сол себептен ғалымжанға алғашқы ескерту берілді. Енді сылбыр күресуді доғарып, әдіс жасауға тырысатын болар палуандар. Әрине, бірінші айналымнан кейін азғантай үзіліс болды. Енді осыны жеңсе, тағы да жеңіске бір табан жақындай түсетіні сөзсіз. Сол себептен жігіттер барын салатыны сөзсіз. Енді жалпы екі палуан туралы айтып өтсеңіз, Қайрат, жеткен жетістіктері жайында. Екі палуан туралы айтып өтсек, қызыл белдіктегі палуан былтырғы өткен 14-ші наурыз амал мерекесіне арналған Ерғосай Батыр атамыздың отпантау бәсекесінде өткен асында үлкен додада күміс жүлдегер атанған палуан финалдық бәсекеде Шығыс Қазақстан облысының палуаны Амренов Талғат деген палуанға есе жіберіп, сол үлкен додада күміс жүлдегер атанып, қазіргі таңда осы Маңғыстау облысының намысын Қазақстан республикалық чемпионаттарында турнирлерде намысын қорғап жүрген палуан. Ал көк белдіктегі палуанды айта кетсек, ол да Маңғыстаудың намысын аймақтар аламаны республикалық бәсекесінде қолдап, финалға дейін жолдама алып, қазақ күресінен облысымыздың мүшесі десек болады. Екеуі де мықты палуан, жалпы бір-бірімен бірнеше мәрте кездескен. Бір-бірін әбден білет, танит, осал тұстарында байқайды бір-бірінің. Жалпы Жасланның салмағы негізі 114 кілі, ал Ғалымжанның салмағы 95 кілі. Бірақ енді Ғалымжан салмағы маз деп қарап жатқан жоқ. Мінекей суырып алға шықты десек те болады бүк ұпайымен. Бірақ енді көреміз, бұл бүк әзір ештеңе шеше қоймайды. Әлі уақыт бар. Әдіс сапасыз ба? Әдіс нәтижесіз. Күресте, айтады ғой қазақта, күресте күш атасын танымайды деп. Бұл жерде салмақтарында әрине бір-бірінің айырмашылық бар, бірақ Ғалымжанда өзінің айла тәсілдерін іске асырып, бұл жерде енді әр палуанның арманы осы жерде жеңіске жетіп, ар жағында Қазақстан барысында Маңғыстау облысының намысын Астана қаласында шілде айының 7-сі күні өтетін жарыста қорғау. Осы әрбір палуанның арманы. Сол үшін палуандар барлық күштерін салып, жеңіске жетуге тырысып белдесіп жатыр. Көреміз енді. Жалпы палуандар 5 минут күресетін болады. Егер осы 5 минуттың ішінде ұпайлары тең болған жағдайда қазақ күресінің ережесіне сәйкес белдесетін болады. Батыр майданда шынығады, Болат қайнауда шынығады демекші. Күресе жігіттердің де шыныға түсетіні, жігіттердің жігерлене түсетіні сөзсіз. Бірақ енді бұл жігіттер бір-бірімен бұрын соңда бірнеше мәрте кездескен. Тағы да ескерту. Бүгінгі балаға екінші қатаң ескерту салдыр көрсетіңіз. Бас ұпайы қызыл балаға. Көреміз. Жасұлан енді бүгін жеңіске жеткісі келеді. Ғалымжан да жеңісті бергісі келмейді. Тілеп көрсетіңіз. Мінекей, ескертуден ескерту. Екі-екі ескертуден алды екі палуанымызда. Енді күресу керек. Тек қана ескертумен әдіс жинап жүре беруге болмайды. Төрт жыл ұзаққа созылған соғыстың
бүгүнкү таңдагы нәтижеси дәл осы бейбітшілік, бейбіт күні. Бөгөбайы көкөлік балаға. Сол бейбітшіліктің нәтижесінде бүгінде ашық аспан астында біз қазақ күресін насихаттап, қазақ екенімізді, қазақтығымызды, ғажаптығымызды, азаттығымызды тағы да бір ұлықтап жатқан жайымыз бар. Баршаңызға қымбатты көрермендер, ұлы жеңістің 72 жылы өтуімен шын жүректен құттықтаймыз. Енді дәл осындай палуандарымыз, батырларымыз бар болса, біздің елімізде, жерімізде жеңістің де жетістіктің де көп болары сөзсіз. Уақыт аяқталды. Палуандар ұпай сандары тең, палуандар ережеге сай белдеседі палуандар. Байқайық енді қалай болады. Нағыз күштің, нағыз шапшаңдықтың танылатын сәті, солай емес пе? Бұл жерде кімнің бірінші дізесі немесе қолы шығып кетсе, сол палуан ұтылады. Егер де палуан кілемнен шығып кеткен жағдайда ұтылады. Палуандар 3 минут белдеседі. Енді бұл жерде ғалымжанның айла тәсілі менің ойымша уақыт ұстап шыққысы келіп тұрған сияқты, себебі салмағы жеңіл. Күрестің ең қызықты сәті. Көрейік, тамашалайық. Жалпы Жасланмен бірге де, Ғалымжанмен бірге де бұл отырған көрермендердің бәрі тыпыршып, орындарынан тұрып, жан жақтан айқалап жатыр енді. Қалай оларын көреміз? Әрине, қазақ күресіне күш, білек, бейіл, бұның барлығы керек болары сөзсіз. Егер осы 3 минуттың ішінде ешқандай әдіс болмаса не болады? Онда салмағы жеңіл палуан жеңіске жетеді. Бұл жерде Ғалымжанның салмағы 95 келі, Жасұланның салмағы 114 келі. Қызыл белдіктегі палуан Шолтай Ғалымжан жеңіске жетеді. Егер палуандар 3 минутта әдіс жасамаса. Түсінікті. Көреміз енді. Барынша палуандардың соңғы минуты. Палуандар соңғы минут белдесіп жатыр. Көрек, енді тұрмау керек. Жасұлан өзінің салмағы ауыр екенін біледі. Сол себептен жұмыс жасау керек. Соңғы минут қалды. Ал Ғалымжан әрине уақыт созуға тырысатын болады. Ең болмаса бір әдіс жасап, өз-өзін сынап көру керек. Сынап көру керек. Жасұланға. Иә, құр жеңісті бере салғаннан гөрі солай сынаған әбден дұрыс болатын сияқты. Көреміз. Уақыт не болып жатыр екен? Саналы секундтар қалды. Жасұлан немесе Ғалымжан менімен бірге осындағы барша көрермендердің де қалай болды? Бұл жерде әдісті кім жасады? Әдісі қызыл белдіктегі палуан, көк белдіктегі палуан әдіс жасады. Бұл жерден төрешілер шешеді. Көк белдік палуан әдіс жасады. Қызылдың егер өз астынан түсіп қалған секілді. Қызылдың егер бір жері тиген болып төрешілер шешсе, жеңіске көк белдік палуан жетеді. Көк белдік палуан әдіс жасап бастаған. Бұл кездесуде жеңіске Шолтай Ғалымжан жетті. Келесі айналымға жолдама. Келесі палуандарды шақырамыз. Қызыл күртешеде Қалжанов Олжас Бене ауданы қазақ күресінен спорт шеберіне үміткер. Салмағы 90 келі, бойы 169, лақап аты Жәдігер. Көк
күртөшөдө кілемге шақырлады. Жаңабай Мейрамбек, Ақтау қаласы. 1995 жыл қазақ күресінен спорт шебері. Салмағы 92 кіле, бойы 177, лақап аты Ершегем. Жаңабай Мейрамбек және Қалжанов Олжас Бенеу ауданы Ақтау қаласы бақсына сатын болады. Жалпы екеуі де бірінші айналымнан шыққан жігіттер. Мейрамбектің жетістіктері өте көп. Қайрат, бөлісіп отсаңыз. Көкбелдікте белесіп жатырған Жаңабай Мейрамбек Ақтау қаласының палуаны, 22 жастағы палуан. Жас палуан, иә? Жас палуан десек те болады. Бұл алғаш рет 17 жасында Маңғыстау Барысын ұтып Қазақстан барысына күрескен. Салмағы 92 келе, қазақ күресімен қоса дзюдо және самбо күресімен де күресіп, спорт шебері деген атағы бар үш күрестен де. Қазіргі таңда өте тәжірибелі, өте тәжірибелі, жас, болашағынан зор үміт күтіретін палуандардың бірі. Бірақ енді ол жаста оңайлықпен олжа бере қоймайтыны белгілі. Ең бірінші кезеңде Олжас дәл осы былтыр Қазақстан барысына қатысқан Ерболмен белдесіп, Ерболды жеңіске жеңіске жеткен болатын. Енді көреміз, Мейрамбек те бұрын соңды Қазақстан барысына барып келген. Ал қызыл белдікте Олжасқа да мінекей таза жеңіс. Мейрамбек өзінің мықты екенін дәлелдеді. Келесі кілемге шақырылады. Қызыл күртешеде ақтаулық палуан Жарылғапов Нұрдәулет. Көк күртешеде кілемге шақырылады. Маңғыстау ауданының палуаны Қалмұханов Ғайса. Ғайса және Жарылғапов Нұрдәулет. Екі спортшымыз да өте тәжірибелі, өте жас және осы Маңғыстау барыстары болса екен деген жігіттеріміздің бірі. Бүгін бір-біріне қарсылас болып түскен екен. Көрейік, қалай болатын. Жалпы бұрын соңды кездесіп жүрген палуандарымыз. Палуандар бұрын соңды бірнеше мәрте кездескен. Қызыл белдікте палуан Жарылғапов Нұрдәулет 1996 жылғы дүниеге келген. Былтырғы осы өткен Каспий көкжалы жарысының жеңімпазы, Қазақстан барысына қатысқан. Сонымен қатар дзюдо күресінен былтыр өткен Индия мемлекетінде Азия чемпионатының күміс жүлдегері қазір міне өзінің әдісімен жартылай жеңіс деген ұпай алып алға шықты. Көреміз енді. Ғайса да оңайлықпен жеңісті бере қоймайтын палуандардың бірі. Ғайса қазір соңғы минуттарда әдіс жасап жеңіске жетсе де ешкім таң қалмайды. Босамау керек, палуандарымыз күресу керек. Нұрдәулет өте жас, жасы 21-де. Бұрынғы былтырғы жылға осы Маңғыстау барысын атанған. Көрелік қаншалықты сол атаға бұройды қорғап қалатыны. Әрине Маңғыстау барысы атан Каспий көкжалы атану оңайда, бірақ сол атақты қорғап қалу бұл қиынның қиыны. Бұл атақты қорғау
Биыл Нұрдәулетке бұйырар мекен көреміз. Әзірге Нұрдәулеттің алсыға, асыға алшынан түсіп, опайлар басым келе жатыр. Күресу керек, көреміз. Қайрат, енді сіз Қарабураның жеке бапкерісіз. Дайындығы қалай? Дайындығы жақсы. Осы жарысқа дайындалғанбыз. Қазір бұл қазақ күресімен қоса, дзюдо күресімен де күресіп жүр. Дзюдо күресінен жақында әлемдік гран-при жарысында күресіп білген. Турция елінде гран-при додасында. Бұл жерде айқын басымдылықпен таза жеңіске жарылғап Нұрдәулет ақтаулық болды. Бұл жерде сізді айқын басымды жеңіске Нұрдәулет жарылғап берді. Оның қарсыласы көп көрсешеде кілемге шақырлады. Көп қарағандық балуан Ташенов Ерболат. Ерболат және Бекқали. Бірінің бойы 180-175, бірінің бойы 2 метр 3 сантиметр. Салмақтары 95 кіле және 116 кіле. Көріп тұрсыздар өздеріңіз. Тіпті Ерболат түбеден басып ақ бүгіп айын еншіленіп атыр. Көреміз. Таза жеңіз. Ерболат тағда санал секундта жетті ме? Жоқ. 27 секундта Ерболат қашан ие болды. Екінші айналым бітті. Қызыл күрдешеде кілемге шақырылады. Мұнайлы ауданының балуаны Шолтаев Ғалымжан. Көк күрдешеде кілем шақырылады. Таулық балуан Мейрамбек. Шолтаев Ғалымжан және Жаңабай Мейрамбек. Үшінші айналым. Жеңген балуан финалға шығады. Жартылай финал. Көреміз. Жеңген палуан Қазақстан барысына аттанат десек, деп айтқанымыз болар. Енді қос палуанымызда екі қарсыласын жеңіп үшінші айналымға өткеніне қарағанда, әрине, мықты күресетін палуандар екені сөзсіз. Бірақ енді бап шабама бұны анықтайтын бос кілем. Әрине, бос кілемді айнала қоршаған жанкүйерлерде өзінің жанын бауырын езіліп, айқайға салып, қиқуға салып, бәрекелді бөй деп қошемет тұрып, жан жақтан сықырып жатқан сөзсіз. Бұның өзі спортшыларға арқау болары. Сөзсіз. Енді көрдіңіздер, Шолтаев Ғалымжан сылғырт күрскен үшін ең алғашқа ескертуінде алды. Бүгіп айы Жаңабай Мейрамбекке берілді. Енді Қайрат Мұрза, жалпы күріш жайында айту өтіңізші, қалай болатын сияқты бұл? Әрине, күріс болғасын нақтылап мұна палуан шығады деп айту қиын. Жаңа айтып өткендей, ат шабама, бап шабама деп
қай палуанның бабында бағы жанып тұрса, сол палуан әрине жеңіске жететіні сөзсіз. Бұл жерде екі палуанда салмақ дәрежелері тең, бір-бірімен бірнеше мәрте кездесіп, бір-бірімен белдесіп жүрген, бір-бірінің әдістерін жаттап алған палуандар. Сондықтан мен бұл жерде ойлаймын, палуандар таза 5 минут күресіп, соңына дейін күреседі деген ойдамын. Себебі бұл жерде екі палуан бір-бірін өте біледі, тек сәл ғана ұпай санымен екі палуанның біреуі жеңіске жетеді ғой. Мейрамбектің бұл жерде айласы алға баспады, бірақ Мейрамбектің күресіп жүргенін біз байқап жатырмыз. Әрине, жас шамасынан Мейрамбек Ғалымжаннан 5 жас кіші, салмақтары 92 және 95 кіле, айтарлықтай айырмашылық жоқ, небәрі 3 кіле. Бойлар бойынша Ғалымжанның бойы ұзындығы бар. Жалпы қазақ күресінде бой ұзындығының да салмақтың да қосар үлесі көп екенін жоғарыда айтып өттік. Енді көреміз. Бізе бүкті бұл Мейрамбекке. Мейрамбекте екі бүк бар. Әзірге Мейрамбек алда. Бірақ бұл бүктер ештеңеңді шешпей қалуы мүмкін. Бұл бүк жеңіс емес. Бірақ енді қайдам, қасымдағы Қайраттың айтуы бойынша сол бүк әдісімен де бүгінгі белдесу аяқталуы әбден мүмкін дейді. Көреміз ненің не боларын. Азғантай ғана палуандар бұл жерде әрине барын салады, қателікті кешірмейтін. Себебі бұл жерде жеңген палуан ақтық белдесуге жолдама алады. Ал ақтық белдесуге жолдама алған палуанда Қазақстан барысына жолдама бар деген сөз. Сол себептен көреміз. Барынша күресу керек. Қос палуанымызда да. Екінші ескерту жамбас көк белбеулі палуан Мейрамбекке. Көреміз, қарсыласы оңай емес. Ғалымжанның да екі қарсыласты жеңгеннен кейін Мейрамбекке есе жібергісі келмейтіні сөзсіз. Ал Мейрамбектің өз кезегінде әрине тәжірибесі, бұл жерде енді айта кететін болсақ, Мейрамбек Жаңабай қазіргі сәтте Қазақстан Республикасының құрамасының мүшесі, оқу жаттығу жиындарында жүреді, жас палуан бабында тұрған. Сол өзінің бабында екенін, мықты екенін дәлелдеп, осы кезде, осы белдесуде ұпай санымен алда келе жатыр. Ғалымжан да әрине жеңіске жеткісі келеді. Бұл жерде әр палуанның өзі жеңіске жету үшін ол да барын салады. Бұл жерде әр палуанның арманы Каспий көкжала танып Қазақстан барысына жолдама алу. Сондықтан күрес қызықты өтуде. Көреміз енді. Соңғы секунд соңғы секундтардың соғылған естіп жатырмыз елмен бірге. Көрейік, не шешеді, не болады. Әзірге Мейрамбек алда. Жеңістің көк туы желбірер ме екен? Мінекей, уақыт аяқталды. Бұл белдесу жамбас ұпаймен жеңіске Мейрамбек Жаңабай ие болды. Мейрамбек финалда Қазақстан барысына жолдаманы алды. Күрдөшемен кілемге құлады. Жарылға апыл, Нұрдәулет. Ақтауының жегіттері асыл болса, тұңғаушы құлақтарға алтын сұрға. Жегіттерім сегіз ғырлы бір сұрлы екен.
Қарған ауданының палуаны Ташенов Ерболат. Ташенов Ерболат және Жарылғапов Нұрдаулет. Қос палуанымызда өте жас, бірі 96 жылғы, бірі 1995 жылғы палуандар. Ерболат бұның алдында екі белдесуінде санаулы секундтарда жеңіске жеткен біз тамашаладық. Ерболаттың тағы да ерлейтінін көргіміз келеді. Бірақ әрине Нұрболаттың былтырғы жылғы осы Маңғыстау Барысы атанғанын ұмытпауымыз керек. Нұрдаулетте дәл осы Маңғыстау Барысы атағын сақтап қалар мекен. Бұны бізге Бозгілем анықтап береді. Көрелік. Бәрінен де қазіргі күрес қызығырақ. Ашқақтап күрескенді көзім көп көлем балаға бірінші ескерту. Алғашқы ескерту. Нұрдаулетке бүгіп айы. Ерболаттың мойнын идіру де оңайға соқпайтын сөзсіз. Мінекей, айласын асырған Нұрдаулетті тамашаладыңыздар. Бұл бедесі де дадағыңызге жарылға құп Нұрдаулетті. Ташенов Ерболат. Сұлтаев Қалымжан және Ташенов Ерболат үшінші орын үшін бақ сынасады. Палуандар нағыз қызық күресті тамашалаймыз. Бұйырса. Бұл жерде айта кететін жайт, егер де үшінші орын алған палуан алдағы уақытта шілдеге дейін әлі 2 ай уақыт бар. Бірінші, екінші номерде бір жарақат, бір жағдайлар болған жағдайда ережеге сай іріктеуде үшінші орын алған палуан күреседі Қазақстан барысына. Аттану әбден мүмкін. Мүмкін, әбден мүмкін. Сондықтан палуандар белдеседі, бұл жерде бәрін салып. Сол себептен палуандарға босансымау керек. Қайткенмен де үштің өзі күш дейді атам қазақ. Сол себептен үшті алу үшін де бұл жерде күш керек біріншіден. Екіншіден үштің өзі үлкен күшті білдіретін ұмытпауымыз керек. Көрек, алғашқы ескерту сияқты, мен көмші. Рет көрескенді көшін Қызылбек балаға бірінші қандан ескерту, бүгін көп айы көп көлі жоқ болады. Жалпы бұл белдесуде соңына дейін болар мекен? Жоқ әлде уақытынан бұрын аяқталар ма? Көреміз. Палуандар бұл жерде жаңа ақтық белдесуге жолдамада күресіп кішкене шаршаңқырап қалды. Бұл жерде әрине жаңа Бекзат айтып өткендей күресте күш, бой, салмақта үлкен өзінің білдіреді. Сондықтан бұл жерде Ерболатта сәлде болса басымдылық бар. 2-5 бойы бар салмағы. Ғалымжанның небәрі салмағы 95 келі. Сол салмағына, бойына қарамастан Ғалымжанда өзінің бар күшін салып Каспий Көкжалы Маңғыстау жарысында қола жүлдені иелену үшін барлық күшін салып жатыр. Күресті тамашалайық. Күресте күш атасын танымайды. Жалпы қазақтың қай-қай бір мерекесі болсын, асы болсын, тойы болсын,
осы палуандардың күресі, ақындардың айтысы, сонымен қатар бәйгесі ешқашанда қалмаған. Қазақ десе, қазақпен бірге қатар жүрген осы бәйгені ақындықты, ақындар айтсын және дәл осы палуандардың күресін біз білеміз. Неше бүгінгі осы мерекеде палуандардың белдесуі әрине Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың жүлдесі үшін Қазақстан барысы республикалық іріктеу турнирінің қола жүлдесі үшін бақ сынасып жатыр жігіттер. Егер де бірінші және екінші нөмірлі жігіттер қандай да бір жарақат алатын болса, жарысқа әбден аттанатын біз айтып өттік. Көрейік, соңына дейін болатын күрестің бір осы секілді. Бұл жерде қазір қызыл белдікті палуанда екі ескерту, көк белдікті палуанда бір ескерту. Көк белдікті палуан бір ескертумен алда келеді. Ұпай сандары жоқ, әдіс жасаған жоқ, тек қана ескертумен палуандар күресіп жатыр. Көрелік, белдікті байлағаннан кейін күресті жалғастыру керек. Әрине, күресу үшін мозгілінге шыққаннан кейін палуандар күресу керек, бірақ енді жоғарыдағы күрестен азап шаршағандық бар, шаршамау керек. Бұл енді барлық жинаған тәжірибені, барлық жинаған күш жігер намысты ортаға салатын кезең. Ал қазір жігіттер сол тәжірибені ортаға салып та жатқан. Палуандар бір-бірімен әдістерін шығара алмай, айла тәсілдерін іздеп жатыр. Бұл жерде Ғалымжанға белсенділік көрсетіп күресу керек, себебі Ғалымжан ұтылып жатыр қазір. Егер күрес осылай аяқталатын болса, онда әрине көк белдіктегі палуан Түпқарағандық Ташшен Верболат жеңіске жетіп, осы Каспий көкжалы жарысының қола жүлдегері атанады. Жартылай жеңіс қызыл белдік палуанға. Қызыл белдік палуан бұл жерде айла тәсілін іске асырып, қолтықтан көтеру әдісімен жартылай жеңіс ұпайын алды. Қызыл белдік палуан алдыға шықты. Күрес енді қысады. Көк белдік палуан ұтылып жатыр. Көрейік мінекей, ел жұрттың айқайлағаны бұл жігіттерге жалын берер ме екен, қайтер екен. Ереже бойынша күрдешенің төменгі жағын ұстап алмайды, белбеуден төмен қарай. Қызыл белдік палуанға үшінші ескерту. Жартылай жеңіс көк белдік палуанға. Санаулы секундтар қалды. Уақыт аяқталды. Бұл жерде сізді бүгін ұпаймен жеңіске Мұнайлы ауданының палуаны Ғалымжан Солтай берді. Бұл жерде Ғалымжан Солтай Мұнайлы ауданының палуаны қола жүлдегерге иеленді. Белдесу кілемге қызыл күрдешеде ақтаулық палуан Жаңабай Мейрамбек. Оның қарсыласы көк шапан көк күрдешеде кілемге шақырылады. Ақтаулық палуан Жарылғапов Нұрдәулет.
Арқа Қазақстанның бәрі болашағы мен. Белесу. Женген балуан Каспий көк жал аталады. Жарылғап Нұрдаулет Шаңабай Мейрамбек бұрын соңды жігіттері өзара бірнеше кезек кездескен және бір жерде шаттығатын жігіттер, бір-бірін әбден толық таныған жігіттер. Енді әрине қазақ күресінің ережесіне келетін болсақ, Нұрдаулеттің салмағы 133 кіле, ал Мейрамбектің салмағы 92 кіле. Салмақтың көп көмектесетіні бүгінгі белдесуде айтылған болатын. Бірақ көреміз қалай болатыны. Екі жігітте, Ақтаудың жігіттері. Бұрын соңда Қазақстан барысына екеуі де жолдама алған жігіттер, өте тәжірибелі. Мейрамбектің дәл осы қазақ күресімен қатар дзюдо және самбо күрестерімен айналысатыны және ол күрестерден спорт шебері екендігі айтылды. Қазақстан құрамасының мүшесі екені айтылды. Ал Нұрдаулет өткен жылғы осы Маңғыстау барысы Каспий көкжалы атанған. Бұл да оңай қарсылас емес. Салмағы ауыр және жетістікке жететін жігіттердің бірі. Бұл палуандар бір-бірін өте жақсы біледі. Бір спорт мектебінде, бірінші шағын ауданда Шоғы Батыр атындағы спорт мектебінде дайындалады. Бір-бірімен дос, әрине кілемде дос деген жоқ, бір-бірімен белдесет. Каспий көкжалы атағын сақтап қалуға тырысады. Нұрдаулет Жарылғапов. Салмақ, таза салмақ пен таза салмақтың арқасында жеңіске жеткен. Әрине, жаңа Бекзат бауырым айтып өткендей, бұл жерде салмақта үлкен айырмашылық бар. Каспий көкжалы былтырғы атағын қайтадан қорғап қалды. Сонымен Каспий көкжалы Жарылғапов Нұрдаулет Каспий көкжалы атанды. Қымбатты көрермендер, Маңғыстау барысы Каспий көкжалы анықталды. Келесі тілескенше еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Қазақтың көктуі көкті желбіресін. Сіздермен бірге болған Бекзат Қосай, аман болайық. Себеп сен қайсар қазақтың арысың, жанысың, бағысың, барысың. Ай-ай, жүрегім қазақ сенесің бе? Өткенге үмілде, тәубеде бүгінге. Жақсатқа, мақсатқа жетесің түбінде. Баянды бақытың өзіңнен. Тіліңде, үніңде, дініңде, тілің. Қазақ, жаныңда қазақ, ұлтың
сарысын, сарысын. Ай, жүрегім қазақ сенесің бе? Қазағым жерінде, бір қарыс жерімде. Отаным менің де, отаным сенің де. Қазағым тек қана сенікі. Жерімде, кенімде, көлімде, шөлімде.